Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақаласын талқылау мақсатында республика көлеміндегі таңдаулы атбегілер бас қосты. Алматы қаласында өткен жиында білікті атбегілер мемлекет басшысының мақаласы ұлттық спорттың жандануына, оның ішінде бәйге саласының қарқынды дамуына көптеген мүмкіндіктер жасайтынын айтты. Өйткені өскелең ұрпаққа қастерлі құндылықтарымыз бен бай руханиятымызды насихаттаудың оңтайлы тәсілі ұлттық мәдениетімізді қайта жандандыру. Ат біздің қазақтың тек қана айбары ғана емес, әлем алдында әлемдік өркениетке қосқан үлесіміз. Осы мақалада айқын айтылған. Сондықтан бұл мақала жалпы бізде ұлттық спорттың дамуына бір жаңа серпіліс, бір жаңа этапқа көтеретін осындай бір айрықша оқиға болды десек болады. Жақсы ат жанға серік деп айтқан бабаларымыздың күнделікті тұрмыс тіршілігі жылқымалымен тығыз байланысты болған. Тіпті жылқыны ең алғаш қолға үйрету қазақ даласында іске асқаны да дәлелденіп отыр. Сол себепті мемлекет басшысы өз мақаласында атқа міну мәдениетіне ерекше тоқталған. Кездесу барысында ұлттық болмыстың ұстанымы болған атқа қону мәдениетін қайта жаңғырту рухани салтанатымыздың жарқын көрінісі, ұлт келешегі дамуының айғағы делінді. Ұлттық спорт қауымдастығына вице-президент етіп Нұрбол Болатұлы Назарбаевты тағайындап жатырмыз. Жай ғана бір жарыстар ұйымдастырумен ғана шектеулі бұл жерде аздық қылады. Біраз нәрселер ұйымдастырылды. Әлемдік деңгейде біраз нәрселер ұйымдастырылып жатыр. Ендігі жерде осыған бір түбегейлі терең сараптама жасап, анализ жасай отырып, енді әлем алдында өзіміздің ұлттық спортымызды насихаттау мәселесін бір ерекше жолға қоюды мақсат тұтып отырғандықтан жиналып отқан жиналыс. Қазақ жылқысының, қазақтың жылқыға міну мәдениетін біз дәлелдеуіміз үшін қазір мына заманауи осындай кездерде жастарды тәрбиелеп және де олардың рухтарын көтеріп патриоттық мына еліне халқына жұмыс істейтін жақсы бір өнеге көрсететіндей осындай үлкен жиылыс болып жатыр. Ұлы даланың жеті қыры деген мақаланың жеті қырының бірі ол ат мәдениетіне айтылғандықтан оны біз дәріптеу керекпіз. Қазақ жылқымен бірге рухы көтерілген, аттың үстінде жүріп оның рухтанып жүрген. Осы мәселелер бүгінгі таңда үлкен келелі болып тұр. Ұлы даланың жеті қыры тарихи сананы жаңғыртудың негізгі алғы шарты. Ұлттық спортымыз әлем алдында көрсететін ұлттық болмысымыздың айғағы. Ғасырлар тереңінен ұлт руханиятының ерекшелігін айқындаған жылқымалына айрықша маңыз берген ел ағаларының ісіне берекетлейміз. Қуаныш Сейітқанов, Асылер Жұмадуллаев, Асыл Арна.